Ойлан тап арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода мен сіздерге қандай жануардың көзі екендігін жасыратын боламын. Сіз соларды табуыңыз керек. Айтпақшы, сіз Ойлан тап арнасына тіркелгенсіз бе? Тіркелмеген болсаңыз тіркеле кетіңіз. 10 мыңға бірге жете алады ма екенбіз? Бұл қандай жануардың көзі деп ойлайсыз? Куала, жарайсың. Ең қу жануарлардың бірі десек те болады. Әрине, бұл түлкі. Ал бұл жыртқышанның көзі саған таныс па? Қасқыр, жарайсың балақай, осы қалпыңнан тайма. Ал бұл қандай жануардың көзі деп ойлайсыз? Аю, жарайсың. Ал бұл жануарды ауылды жерлерде көп ұстайды. Әрине, ит. Үй жануарының бірі. Мысық, жарайсың. Бұл да үй жануарларының бірі болып есептеледі. Ат, жарайсың. Қой, әрине, жарайсың балақай. Бізге ақты көп беретін жануар. Сиыр. Бұл қандай жануардың көзі екендігін таба алады ма екенсіз? Марал, дұрыс таба алдың ба? Астыға пікір қалдырып кет. Ам патшасы деген кезде сізге түсінікті болар. Әрине, арыстан. Егер де парақшаға тіркелмеген болсаң, тіркеліп кет. 10 мың оқырманға бірге жетейік. Барыс. Қолтырауын. Түлкі. Кенгуру. Жарайсың балақай. Ал бұл жануарды таба аласың ба? Пингвин. Маймыл. Ал бұл жануардың көзі саған таныс па? Әрине, тышқан. Жарайсың балақай.
Жылан. Ал осы жануарды сен таба алады ма екенсің? Су сиыр. Дұрыс таптың ба? Піл. Жарайсың балақай. Ал осы үлкен жануарды сен таба алады ма екенсің? Мүйіз тұмсық. Қоян. Ал бұл қандай құстың көзі деп ойлайсың? Әрине, үкі. Ал осы көзді сен таба аласың ба? Қаз. Жарайсың балақай. Үйрек. Біздің туымызда бейнеленген құс. Әрине, бүркіт. Ал бұл не нәрсенің көзі деп ойлайсың? Көбелек. Таба алдың ба? Әрине, масаның көзі. Ал осы жәндіктің көзін таба аласың ба? Шаян. Жарайсың. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз. Келесі кездескенше